Тимирязев ауданында Райт АА жауапкершілік шектеулі серіктестігінің базасында қуаты 400 бас сүт тауарлы фермасын салу жобасы іске асырылуда. Инвестиция сомасы 1,7 миллиард теңгені құраған. Бұл жоба 2025 жылы аяқтау жоспарлануда. Ауданда ағымдағы жылдың 10 айында өнеркәсіп өнімін өндіру көлемі 4,8 миллиард теңгені құраған. Агроөнеркәсіптік кешеннің әлеуетін іске асыру шеңберінде саланы техникалық қайта жарықтандыру және ауыл шаруашылығын қайта өңделген өнімдерін экспорт арқылы еңбек өнімділігін арттыру бойынша жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Посевная площадь в текущем году составила 271 тысяча гектар. Ағымдағы жылы ауданның егіс алқабы 271 мың гектарды құрады. Ауданда өз қызметін 2 тұқым шаруашылығы және бір элиталық тұқым шаруашылығы жүзеге асырады. Биыл ауданда 3277 тонна элиталық тұқым себілді. Ауыл шаруашылығы дақылдарының өнімділігін арттыру үшін ауданда 16,5 тонна минералды тыңайтқыштар сатып алынып енгізілді. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан біздің фермерлер 392 мың тонна дәнді және бұршақ дақылдарын жинай алды. Дәнді дақылдардың орташа өнімділігі кезінде 18 центнер гектарынан, майлы дақылдар 11 центнер гектарынан. Жалпы өнім көлемі 10 айда 46,3 миллиард теңгені құрады. Бұл 2023 жылғы көрсеткіштен 9,3 миллиард теңгеге артық. 2024 жылы ауданда Есіл Ақсуат, Дружба ауылына кіреберіс, Целин ауылына кіреберіс және Хмельницкий ауылына кіреберіс аудандық маңызы бар жолдарда орташа жөндеу бойынша 4 жоба аяқталған. Жалпы ұзындығы 59 километрді құрады. Бұл мақсатқа 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Сондай-ақ Құртай ауылдық округінің ұзындығы 19 километр, жалпы сомасы 997 миллион теңгеге ауылішілік жолдарды орташа жөндеу жұмыстары аяқталған дейді аудан басшысы. Мероприятия по подготовке к весеннему паводку были успешно проведены инженерные работы. Көктемгі су тасқынына дайындық жөніндегі іс-шаралар жоспары шеңберінде су бұрауды жақсартуға және елді мекендерді су басудың алдын алуға бағытталған инженерлік жұмыстары сәтті жүргізілді. Аудандық маңызы бар жолдарда және ауылішілік жолдарда 22 су өткізу құбырын орнату жұмыстары жүргізілді. Бұл жұмыстарға бөлінген қаражаттың жалпы сомасы 133 миллион теңгені құрады. Халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету бойынша да жүйелі жұмыстар жүргізілуде. 17 ауыл топтық су құбырынан су алады. 3 ауыл жергілікті көздерден су алса, ал бір елді мекен тасымалданған ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Осылайша халықтың 86% ишим топтық су құбырынан ауыз суды пайдаланады. Ауданда ағымдағы жылы 300 жаңа тұрақты жұмыс орны құрылған. Тимирязев ауданы бойынша жұмыссыздық деңгейі 4,3%-ды құрайды. Бірақ ауданда дәрігерлердің жетіспеушілігі байқалады. Ол үшін штатқа басқа медициналық мекемелерден 5 маман тартылған. Солардың ішінде эндокринолог, эпидемиолог, эндоскопи және невропатолог мамандары бар. Для полного укомплектования штата требуется врач-терапевт, врач общей практики, онколог. Штатта толық қамтамасыз ету үшін жалпы тәжірибе дәрігері және онколог маманы қажет. Ағымдағы жылы акушер-гинеколог маманы келді. Бүгінгі таңда Тимирязев ауылындағы дәрігерлерге 5 пәтер бөлінді. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ауданда ағымдағы жылы аурухана ғимаратының 2-ші және 3-ші қабаттары күрделі жөндеуден өтті. Жылыту жүйесі толығымен ауыстырылды. Жертөлеге жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жылу торабы, өрт табылы орнатылды. Жеделдету электр жабдықтары, электр жарығы ауыстырылды. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі шеңберінде орталық аудандық аурухананың аумағы абаттандырылды. Қоршаулар орнатылды. Асфальт бетон жабыны төселді. Төсеніштер төселді. Аумақтарды жарықтандыру орнатылды. Келушілер үшін 50 миллион теңгеден астам сомаға беседка мен орындықтар орнатылды. Тимирязев ауданының 2024 жылға арналған бюджеті 4,3 миллиард теңгені құрайды. Ал инвестиция көлемі 8 миллиард теңгеден асады. Инвестициялар құрамында ең көп үлес салмағы кәсіпорындардың жеке қаражатына тиесілі. Азат Құрмаш, Қазбек Арықбаев, Первый Северный телеарнасы.